Бүгін сендердің де мерекелерің, иә? Біздің топтың жігіттері сіздерге арнап сыйлық дайындап қойды. Сол сыйлықты сендерге табыс етсін. Рұқсат етесіңдер ма? Қане, ұлдар. Ұлдарға сыйлықтарыңды алып таға қойды. Ұлдар қандай? Ұлдар береді екенсің, көрейікші. Қане, ұлдар. Бере ғой қыздарға. Қандай керемет! Жарайсыңдар, ұлдар. Жарайсыңдар, ұлдар. Барлық қызға бердіңдер ғой, иә? Аха. Қыздар, не деп айтамыз ұлдарға? Оны ұлдар өздерінің қолдарынан жасап, сендерге дайындап қойды. Әдемі сыйлық, иә? Рахмет. Енді біздің балаларымыз аналарына да сыйлық дайындап қойды. Сол сыйлықты табыс етсін сіздерге. Анашым, анажаным, аялы алақаным, езеліп кетем. Балалар, әсем әуенмен қазір аналарымызға осы сыйлықтарды табыстайық. Анашым, анажаным, мейірбан балажаным, бақытым емес пе еді өмірді сыйлағаның? Өмірі гүлдей, өмірі гүлдей, жабыры күндей, жан анашым, осанды сізге арнаймыз біз де, кешіріңіз жүздей, жан анашым. Рахмет, ұлдар.